Этникалық қазақтар қандас мәртебесін беру туралы өтінішті қажетті құжаттарды қоса құтты мекен мобильдік қосымшасы арқылы немесе Қазақстан Республикасының шет елдердегі мекемелері арқылы бере алады. Қандас мәртебесі 1 жылға беріледі. Осы кезеңнен кейін оны тағы 6 айға ұзартуға болады. Мәртебені тек бір рет және Қазақстан Республикасының азаматтығын алу мақсатында ғана ұзартуға болады. Қандас мәртебесін алған этникалық қазақтар жеке пайдалану үшін әкелінетін мүлікке кедендік төлемдерді төлеуден босатуға, тұрақты тұруға рұқсат алған кезде өзінің төлем қабілеттілігін растаудан босатуға үміткер бола алады. Олардың Қазақстан азаматтары сияқты әлеуметтік құқықтары бар. Сонымен қатар қандастарға 3 ай ішінде жеңілдетілген азаматтық алуға болады.